Армысыздар, Юрбис телекомпаниясының тікелей эфирінде жаналықтар. Сіздермен Бибінұр Хамит қызы бүгін көретіндеріңіз. Қара халықпен бірге Әбілқайыр Ысқақов қол астындағыларға қоғамдық көліктерге қатысты мәселелерді шешудің жолын көрсетті. Ешқандай нақты қажетті қаражат жергілікті бюджеттен бөлінді, бірақ осыған сәйкес сапасы өзгерген жоқ. 4 жыл колонияда жазасын өтеп, психологиялық ем алады. Жоқ пәтерлерді жалға берген павлодарлыққа қатысты үкім шығарды. Павлов көшесіндегі жаңа үйдің тұрғындары бос тұрған екі қабатты баспананы сүріп тастауды сұрайды. Не дай бог, эта стена со второго этажа свалится. Там же уже потолка нету. Дети там часто бегают, прятки играют. Еске алды, 81 жыл бұрын Ұлы Отан соғысы басталды. Ақсу қаласында жаңа жылу қазандығын іске қосу мен жөндеу жұмыстары шілде айында аяқталмақ. Сонымен қатар металлургтер шаһарынан Павлодарға өзен бойымен жүретін кемелер іске қосылуы мүмкін. Тұрғындардың бұл ұсынысын облыс әкімі құптап талқыға салу жөнінде уәде берді. Осы және өзге мәселелер Әбілқайыр Ысқақовтың жұмыс сапары аясында көтерілді. Аймақ басшысы өз сапарын Ақсу ауылдық округын аралаудан бастады. Бұл ретте биыл 90 жылдық мерейтойын атап өтетін Мәмәйіт Омаров елді мекенінде құны 350 миллион теңгеге жуық қаражатты құрайтын ауқымды дене шынықтыру кешенінің құрылысы жүргізілуде. Нысан күзде іске қосылып, ауыл жастары теннис, күрес, футбол залдарында жаттығу жүргізе алады. Міне мердігерлермен қазір сөйлесті, қала әкімімен барлықтар айтып отыр. Қазір шында да 90 айына дейін осы нысан тапсырылуға жоспар бойынша, бірақ оны сырғытып бер қарай тезірек ұйымдастырамыз, аяқтаймыз деп сондай уәде беріп жатыр. Тағы да мына жерде жол төселіп жатыр. Мектепте күрделі жөндеу өтіп жатыр. Ал теміржол шағын ауданында биыл ішкі жол жөнделді, алайда ауыз су әлі күнге дейін шешімін табар емес. Тұрғындармен кездескен облыс әкімі мәселе бақылауда екенін және сумен жабдықтау жүйесі шағын ауданда кем дегенде 2 жылдан кейін пайда болатындығын жеткізді. Кейін Әбілқайыр Ысқақов Ақсу қаласындағы жаңа жылу қазандығына барып, сынақ жұмыстарымен танысты. Айту керек, құрылысы 2017 жылы басталған қалалық жылу қазандығы жобасына жалпы 10 миллиард 822 миллион теңге жұмсалған. Биыл жылу маусымында нысан жергілікті кәсіпорындағы өзге қазандықпен бірге Ақсудың 41 мың тұрғынын жылумен қамтамасыз етеді. Жаңғырту жұмыстары орталық жағажайда да жүргізілген. Өзен бойында құм төселіп, демалысқа жағдай жасалып, орталық сахнада LED-экран да орнатылған. Абаттандыруды жоғары бағалаған облыс әкімі қаланың қарияларымен жүздесіп, байырғылар ұсыныстарын жеткізді. Солардың бірі Павлодар мен Ақсу арасында жүретін кеме тасымалын жандандыру еді. Қазақстанда ең жалғыз қалған речпорт негізі Павлодар облысында. Ең жалғыз реч вокзал Павлодар облысында. Бірақ ол әрине жеке меншікте речпорт, сондықтан олардың иелерімен, басшыларымен сөйлесеміз, қандай кедергілер, неге осы судоходтық кезеңде неге олар шығармайды, қауіпсіздігін толығымен сақтап отырып, ескере отырып да. Сонымен қатар аймақ басшысы заманауи мектеп бағдарламасы аясында жөнделіп жатқан нөмірі 4-ші білім ордасына барды. Мердігерлер мекеме жаз айының соңында қолданысқа беріледі деп сендірді. Дархан Бекешев, Александр Колесников, Ирбис телекомпаниясы. Жолаушылар тасымалына қажетті қаражат бөлінуде, алайда сапасының артып жатқандығы шамалы. Әбілқайыр Ысқақов қала мен аудан әкімдерінің бұл саладағы жұмысын дәл осылай сынға алып, күзге дейін жағдайды жедел түрде түзету керек екендігін жеткізді. Облыс әкімдігі аппараттық кеңесінде жолаушылар тасымалын дамыту мәселелері сөз болды. Өңірдегі автобус паркі 16 жаңа автобуспен толықтырылған. Оның ішінде 10 автобус Павлодарға жеткізілген. Шілде айында 35, ал тамыздан қазанға дейін автопаркты 80 жаңа көлікпен толықтыру жоспарлануда. Қазіргі таңда жүргізушілер тапшылығы мен тұрғындардың аялдамаларда ұзақ тұруы мәселелері шешімін таппай тұр. Бұдан бөлек аудандарға баратын автобустардың сапасы да көңіл көншітпейді. Ең өзекті мәселе болып табылады бүгінгі күнде, бірақ өкінішке орай ешқандай нақты қажетті қаражат жергілікті бюджеттен бөлінді,
бірақ осыған сәйкес сапасы өзгерген жоқ. Қысқа мерзім ішінде күзге дейін осы мәселе өзгеру керек. Өзгермесе тағда мәселелер туындайды. Облыс әкімі шенеуніктерді өткір мәселеге көз жеткізу үшін қызметтік көлікпен емес қоғамдық автобустармен жиірек жүруге кеңес берді. Бұл ретте Павлодар әкімі нөмірі 1-ші автобус паркі басшылығымен жыл соңына дейін 100 автобус сатып алу туралы келісім жасалғанын мәлім етті. 40 жаңа автобус Павлодарға жақын арада жеткізілмек. Тархан Бекешев, Ербіс телекомпаниясы. Қазақстандықтарды шамамен 1 000 000 теңгеге алдаған павлодарлық әйелді 4 жылға темір торға қамады. Қыз хабарландырулар сайт арқылы жоқ пәтерлерді жалға берген. Нәтижесінде Петропавл, Өскемен және Алматының тұрғындары жапа шеккен. Ол барлық келіссөздерді телефон арқылы жүргізген. Ешкіммен жеке кездеспепті. Павлодарлық сот үкімінде көрсетілгендей, 32 жаста қыздың әрекетінен 90 қазақстандық жапа шеккен, шығының жалпы сомасы шамамен 1 000 000 теңге. Пәтерді жалға берген үшін орташа есеппен 30-50 мың теңге алған. Адамдарды арзан баға қызықтырған. Қыз кінәсін мойындады. Павлодар қаласы номер 2-ші сотымен алаяқтық, яғни ақпараттық жүйені пайдаланушыны алдау жолымен бөтеннің мүлкін бірнеше рет жымқыру фактісі бойынша қылмыстық іс қаралды. Сот үкімімен ол кінәлі танылып, 4 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру түріндегі жазасы тағайындалды. Ұялы телефондары тәркіленді. Жазасын қауіпсіздік орташа мекемеде өтейді. Әзірге үкім заңды күшіне енген жоқ. Сонымен қатар павлодарлық әйелге психикалық және мінез құлықтық ауытқушылықтан мәжбүрлі түрде емдеу тағайындалды. Полицияда қолда жоқ пәтерлерді жалға беруге байланысты алаяқтық көп тараған айтады. Хабарлама берушіні анықтау шынымен де қиын дейді. Қазіргі уақытта мұндай дерек өте көп. Көбінесе жоғарғы оқу орындарында оқу үшін оларға келетін студенттер жиі алданып қалады. Полицияда алдын ала төлем жасамауға шақырады. Пәтерді көзбен көріп алу керек және орташа бағаға сену қажет. Кейде тым арзан баға алаяқтар туралы ойлануға себеп. Бибінұр Хамитқызы, Валерий Павлов, Ербіс телекомпаниясы. Павлодардағы аулалардың бірінде баланы көлік қағып кеткен, нәтижесінде кішкентай қыз ауруханаға жатқызылды. Ал әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Керемет сантехдүкені павлодарлықтарға санитарлық техникалар мен жуынатын бөлмеге арналған жиһаздарды 25% жеңілдікпен ұсынады. Идистер Санит және Первая марка атты ең үздік әлемдік брендтердің тауарларына акция жариялайды. Ванналар, душ аралықтарына заманауи араластырғыштар, тумбалар мен тағы басқалары. Акция маусымның 11 мен 24 аралығында жалғасады. Мекенжайы Цалковский көшесі 24. Керемет сантех. Оқыс оқиға маусымның 20-сы кешкі уақытта орын алған Ломов көшесіндегі 156 бөлшек 2-ші үйдің ауласында 46 жасар жүргізуші Лада Гранта көлігімен 5 жасар қызды қағып кеткен. Нәтижесінде баланы түрлі жарақаттармен ауруханаға жатқызды. Көлік айып тұрағына қойылып, сараптама тағайындалған, тексеріс жасауда. Аулада жылдамдықты азайтпайтындар да жазалау керек. Қалай болса солай жүреді аулада. Балалар жүр деп қарамайды ғой. Ең белсенді қарттық туралы ақпарат оқырмандардың ерекше талқысына түсті. Анықталғандай, мұндай орталық бар екені және оның жұмысы жайлы көбісі білмейтін болып шыққан. Пікір жазғандардың басым бөлігі олардың қайда орналасқанын сұрап қызығушылық танытуда. Мен анаңды осы жандардың қатарына қосқым келеді. Мекен жайын білсем болады мекен? Қандай керемет демалыс. Қарт адамдарға қарап мәз болып қалдым. Ербіс телеарнасы күн сайын оқырмандарға сауал жолдап, қала ішіндегі облыстағы бірқатар мәселеге қатысты көзқарасын білуді әдетке айналдырған. Бұл жолы Павлодарда қоғамдық көліктер қозғалысы жақсарды ма деп сұраған едік. Жазылған пікірлерге қарағанда мәселе оңайлықпен оңтайландырыла қоймайтын сияқты. Сол күйі ғой, түк өзгерген жоқ. 57-ші бағыттағы автобустарды неге азайтып тастадыңыздар? Ең сұраныс жоғары бағыттардың бірі ғой. Жақсармақ түгілі нашарлап кетті ғой жүрістері. Павлодарлық ерекше балалар Нұрсұлтан қаласында өткен инклюзивті спорт фестивалінен жүлделермен оралды. Естеріңізге сала кетейік, олар спорт секцияларында тегін жаттығады. Алайда дәл осы жарысқа баруға қаражат болмаған еді. ERG көмек корпоративтік қоры бұл ретте жас спортшыларға айтарлықтай қол ұшын созған. Толығырақ алдағы сюжетте.
Балар паралимпиада ойындары инклюзивті спорт фестивалі 3 жыл бұрын Нұр-Сұлтанда өткен. Алайда мұндай ауқымды жарыстар болған жоқ. Бұл ретте павлодардың жас спортшылары боча секциясында үздіктер қатарынан көрінді. Олар бірнеше ай бойы қиындықтарға қарамастан турнирге дайындалған. Бірінші орынға ие болған спортшылардың қатарында Аружан Самантаева бар. Жақша шеландым. Абыл сенің бірінші медалің бе? Жоқ, ұшынсы. Айту керек, Павлодар облысы атынан жарысқа 43 ерекше бала қатысты. Және олардың барлығы делік жақсы нәтижелерге қол жеткізді. Наш проект «Саламатты Павлодар». «Саламатты Павлодар» жобамыз тең мүмкіндіктер әлемі филиалы болып табылады. Бізде барлық ниет білдірушілерді қамти алмайды. Барлығы 5 секция бар, және резервтік тізімдер өте үлкен. Сондықтан бізді даму тұрғысынан қолдаса дейміз. Табыстың 70% бұл ата-аналардың жетістігі. Өйткені бұл жай ғана жаттығу емес, баланы алып келеді, және жаттығудың аяқталуын күтеді. Олар осы спортпен айналысады. Бұл олардың өмірі. Мен оларға көп рахмет айтқым келеді. Жас спортшылар осы жетістіктермен тоқтап қалмайтындықтарын жеткізді. Алда әлем чемпиондары болмақ ниетте. Жаттықтырушылар талпыныс бар дейді. Алайда оларға жүйелі түрде қолдау қажет. Альфия Омарова, Серік Қонақбаев, Ирбис телекомпаниясы. Өткен жылы облысқа бөлінген бюджет 361 миллиард теңгені құраған. Игерілмеген қаражаттың басым бөлігі құрылыс саласында. Бұған мердігерлер себеп болған, дейді әкімдіктегілер. Толығырақ келесі сюжетте. Игерілмей қалған 870 миллион теңгенің 612 миллионы құрылыс, 219 денсаулық сақтау басқармасына тиесілі. Басты себептер жұмыс кестесінен қалу және медициналық құрылылар бойынша сараптамалық қорытындың жоқтығы, дейді әкімдіктегілер. Ни для кого не секрет, мы уже с вами на разных комиссиях обсуждали эту проблему. Жасыратыны жоқ, біз сіздермен әртүрлі комиссияларда бұл мәселені талқыладық. Премьердігер көптеген тендерлерді жеңіп алып үлгермей жатады. Бұл бәрін уақытында тапсыра алмайтындығына әкеледі. Оған мысал Баянауылдағы Көлсай. Бізде 4 ұзақ құрылыс нысаны бар. Тағы бір себеп жобалық сметалық құжаттамада болған. Конкурсы жеңіп алған мердігерлер құжаттарды түзетуге жіберіп жатады. Сол себепті белгіленген мерзімде қаражатты игере алмағандықтан бюджетке қайтаруға тура келеді. Арнагүл Исабекова, Валерий Павлов, Ирбис телекомпаниясы. Алтын әрдайым өз құнын жоғалтпайды. Бағалы металды қазіргі таңда алатындар да сататындар да көп. Әріптесім бизнес жаңалықтарында олардың мөлшерін анықтауға тырысты. Арнагүл, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Бибінұр, қайырлы кеш. Мамыр айында екінші деңгейлі банктер мен айырбастау пункттері қазақстандықтарға жалпы салмағы 92,7 келіні құраған 3316 өлшеуіш құйманы сатты, деп хабарлайды іскерлік ақпарат орталығы. Еске салайын, бағдарлама 2017 жылы іске қосылған болатын. Алтын құймалары 5 сортта ұсынылған: 5, 10, 20, 50 және 100 грамм. Сатып алушылар арасында ең танымал салмағы 10 граммдық. Қысқа дайындықты қазірден бастау керек. Эталон Меха салонында маусымдық сатылым. Барлық өнімдерге 30%-ға дейін жеңілдіктер. Ресейде жасалған күзен мен қой терісінен жасалған ішіктерді Батырмол ойын-сауық орталығында екінші қабатта сатып алуға болады. Мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Мега сауда үйі әртүрлі зауыттардағы балалар жиынтығының кең ассортиментін ұсынады. Мамандардың ерекше тәсілінің арқасында сіз бөлмені өз теліңізбен жабдықтай аласыз. Сондай қолма-қол ақшамен сатып алған кезде 25-30% жеңілдік бар. Сауда үйі Назарбаев даңғылы мен Торговая көшесінің қиылысында трамвай депосы аялдамасында орналасқан. Валютаға тоқталсақ, бүгін айырбастау пункттерінде доллар 457 теңге, евро 478, ресейлік рубль 7 теңге 70 тиынды құрады. Бүгінге осы. Сау болыңыздар. Рахмет, Арнагүл. Хабарымызды жалғастырамыз. Үздіксіз оқу мен кәсіби дағдыларды дамыту мақсатында Павлодар облысында өзекті мамандықтар, орталықтар ашылды. Мұнда аймақ тұрғындарына жұмысқа орналасуға, қайта біліктіліктен өтуге, мамандық таңдауға көмектеседі. Қол жетімді курстар мен үйірмелер туралы айтады. Өзекті мамандықтар орталығы сәуір айында ашылған. Олар Павлодар облысы бойынша 3 қалада және аудандардағы 14 колледж бен 5 білім беру хабтарының базасында жұмыс істейді. Мұнда жұмыссыз жүрген кез келген азамат келе алады. Жас ерекшелігі бойынша шектеу жоқ. Тіпті бизнес идеяңыз болса, мемлекеттік бағдарлама бойынша көмек көрсетуге дайын.
Орталықтарға ең бірінші ізденуші келгенде ол адамды психологиялық портретін анықтау мақсатында жұмыс жасылады, тест тапсырылады. Одан әрі бизнес идеясы болған жағдайда іске асыру бойынша бір терезе қағидаты бойынша одан әрі отырған менеджерлер кеңес береді. Орталықтағы менеджерлер жұмыс істеп тұрған қысқа мерзімді курстар, тағылымдамалар және еңбек нарығында орын болған жағдайда бос орындар мәселесі бойынша ізденушіге көмек көрсетеді. Айта кету керек, орталықта негізінен сұранысқа ие жұмысшы мамандықтарға оқытады. Аталмыш орталықтар ашылғалы 2 ай ішінде мұнда 236 жұмыс іздеуші жүгінсе, олардың 168-і жұмысқа орналастырылған. Оны бизнес ашып, 17 адам оқытылған, 41 адам кәсіпорындарда тағылымдамадан өткен. Бибінұр Хамитқызы, Валерий Павлов, Ербис телекомпаниясы. Шағын үзілістен кейін біз қанырап тұрған апатты баспана туралы айтамыз. Манаттағы үйдің тұрғындары оны тез арада сүріп тастауды сұрайды. Себебі де айқын, ол туралы жарнамадан кейін. Рахат мейрамханасы бұл дәмді ас үймен лайықты қызмет көрсетудің тамаша үлесімі. Мұнда сіз жан рахатына бөленіп, таңдаулы тағамдардан дәм тата аласыз. Бұл кез келген шара үшін мінсіз орын. Туған күн, үйлену той, корпоратив, тақырыптық ойын сауық кештері. Осының барлығын онай ұйымдастыруға болады. Сіздің талғамыңыз бойынша өзгеретін 200 адамға арналған салтанатты банкет залының әдемі ішкі көрінісі. Қызметтердің барлығы жоғары деңгейде көрсетіледі. Ас мәзірінде ұлттық және еуропалық ас үйінің тағамдары бар. Осы жерде әр адам жайлы жағдайда ләззат алатыны анық. Ал тәттілерді ұнататындар үшін әдемі және жарық шайхана ұсынылған. Рахат мейрамханасы. Мұнда әрбір мереке керемет сәттерге толы. Сарыарқа мөлтек ауданының тұрғындары ескі екі қабатты үйді бұзуды талап етуде. 60-шы жылдары салынған ғимарат ауланың көркін бұзып қана қоймай, балалар үшін қауіпті. Толығырақ алдағы бейне материалда. Павлов көшесіндегі бұл ескі үйдің тұрғындары 2 жыл бұрын қоныс аударған. Жуырда ғимарат өртке оранып үлгерді. Салдарынан шатыры жанып кетіп, қабырғасы қисайып тұр. Бірнеше метр жерде балалар алаңы орналасқан. Адамдар олардың қауіпсіздігі үшін алаңдаулы. Она в аварийном состоянии. Бұл ескі үй апаттық жағдайда екінші қабаттағы қабырға қисайып, біреудің үстіне құлауы мүмкін. Балалар онда барып тығылмақ ойнайды. Әрдайым ескерту жасаймыз, бармаңдар деп. Бұл үйді бұзу қажет. Бұл ғимаратты қысқа уақытта бұзып, орнына балалар алаңын орнату керек, немесе баскетбол және басқа бір алаң. Ересек балалардың ойнайтын жері жоқ. Мәселеге назар аударуды сұраймыз. Сарыарқа ауданында ескі бірнеше үй қалды. Шенеуніктер оларды бұзуды жоспарлайды. Алайда орнына не орнату керектігін ғимарат жойылғаннан кейін шешеді. Павлодар қаласының әкімдігі ескі үйлерді бұзу жұмыстарын кезеңмен жүргізеді. Ломов 158 бөлшек бір ғимараты да тізімде бар. Оны ағымдағы жылдың 15-ші шілдесіне дейін жоюға тырысамыз. Сол себепті жергілікті тұрғындарға күтуге тура келеді. Шенеуніктер ескі үйлерді бұзудың арқасында нүктелі құрылыс мәселесі шешіледі деген ойда. Айдымхамбет Тайғожа, Серік Қонақбаев, Ербис телекомпаниясы. Толстой көшесіндегі көліктер қозғалысының қауіпсіздігіне адамдар алаңдаулы. Ағаштардың кесірінен 40 деген шектеу белгісі көрінбейді. Сондықтан машиналар жоғары жылдамдықпен жүріп өтеді дейді тұрғындар. Мәселені бейнеге түсіріп, мобильді қосымшаға жіберген. Кезекті топтамаға назар аударсақ. Мобильді қосымша айдарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Вот угол первого мая Толстого стоит знак 40 километров. Тут вот проезжая часть. Вот. И вот. Никто не видит этот знак. Этот знак вот даже вот отсюда не видать его. Вот он только просвечивается, этот знак. Сколько мы ни говорили, сколько мы ни обращались, никак это с места не двигается. Вот они, машины едут, они даже его не видят, этот знак. Вон у вас 159, вот эта волейбольная корзина уже валяется 3 недели. ЖКХ или кто ответственный, сделайте, пожалуйста.
на площадке играют дети. А это лежит уже 3 недели, даже больше, может быть. Двор дома Камзина 106. 7 лет мы ждали, чтобы нам построили детскую площадку для детей. Вот положили бетон, и 2 недели ничего больше не делается. Оставили после себя раскиданное везде. И еще один вопрос, уважаемые работники ЖКХ. Они как на эту детскую площадку? Запрыгивать будут дети? Здесь надо что-то делать. Обращаются к вам жильцы проспект Назарбаева, 3/1. Отдел ЖКХ обещал поставить нам детскую площадку. В соседних дворах детские площадки установлены. До сих пор детская площадка не установлена в нашем дворе. Нашим детям приходится играть в импровизированной песочнице. Пожалуйста, помогите нам решить эту проблему. Безобразие, можно сказать, просто. Чайковского, 7, стройка, 12 часов ночи, не дают спать ни детям, ни взрослым. Мобильді қосымша айдарының демеушісі Реал жылжымайтын мүлік агенттігі. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Реал агенттігі жылжымайтын мүлік нарығында көшбасшы болып табылады. Мәміле жасау кезінде толық заңгерлік сүйемелдеу, жылжымайтын мүлікті сатып алу, сату саласындағы қызметтердің барлық түрлері. Әр клиентпен жеке тіл табу. Біздің мамандар компаниясы сіздің кез келген мәселеңізді шешуге көмектеседі. Өз уақытыңызды бағалап, кәсіпқойларға оны сеніммен тапсырыңыз. Реал жылжымайтын мүлік агенттігі жылжымайтын мүлік нарығындағы сіздің сенімді серіктесіңіз. Әскери даңқ музейінде дәстүрлі акция өтті. Алаңға жиналғандар қаза тапқан батырларды еске алу мақсатында 1 минут үнсіздік жариялап, гүл шоқтарын қойды. Майдан жолы жасағы бұл шараны жыл сайын мұражаймен бірлесіп ұйымдастырады. Айта кеткен жөн, аталмыш музейге жеңіс туы тарту етілді. 22 маусым Ұлы Отан соғысы басталған күн. Дәл осы тарихи датаны есте сақтап, құрметтеу мақсатында жыл сайын дәстүрлі еске алу күні акциясы ұйымдастырылады. Бүгінгі шараға зиялы қауым өкілдері, ардагерлер қатысты. Олар 1 минут үнсіздік жариялап, мерт болған батырларды еске алды. Айту керек, әскери даңқ музейіне сол жылдардан бері сақталып келе жатқан жеңіс туы тарту етілді. Пусть он всегда висит на стене. Знаете, что он этот флаг видел все. Акцияның басты мақсаты мерт болған батырларды еске алу, Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне құрмет көрсету. Айта кеткен жөн, соғыс жылдарында Павлодар облысынан 49 мың адам әскерге аттанған. Олардың ішінде 28 мың батыр қайтып оралмады. Бұл акция жастарды қазақстандық патриотизм рухына тәрбиелеуге бағытталған, яғни жастар өз халқының тарихын, салт-дәстүрлерін білуге, жасаған игі істер мен іс-әрекеттерді өз қаласына, өз мемлекетіне пайда әкелуге тиіс. Бұл күн ұмытылмауы тиіс. Себебі бұл біздің ортақ жеңісіміз, онда барлығымыздың аталарымызға қатысты, фронтта ғана емес, тылда да еңбек етті. Әйелдер, қариялар, балалар да жеңіс күнін жақындатты. Еске сала кетейік, аталмыш мұражайды балалар жылы аясында оқушылар үшін тегін аралау мүмкіндігі қарастырылған. Бүгін жиналғандар гүл шоқтарын қойып, үнсіздікте тарихи күнді еске алды. Аталмыш шара дәстүрлі түрде жыл сайын жалғасын табады. Альфия Омарова, Валерий Павлов, Ирбис телекомпаниясы. Студияға спорт жаңалықтарымен Айтмұхамбет те келіп үлгерді. Қош келдің. Бүгін қандай ақпаратпен бөлісесің? Сәлеметсіз бе. Нұрсұлтан қаласында велошабандоздардың дәстүрлі жарысы аяқталды. Оның қорытындысы бойынша павлодарлық Анна Петухова 3-ші орынға жайғасты. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Павлодарлық есу шеберлері Теміртаудағы Қазақстан чемпионатынан оралды. Ең жас құрама тәжірибелі спортшыларға бәсекелестік танытып, 5 тәртіптеме бойынша жүлделі орындарға ие болды. Жалпы 18 жиынтық үшін таласты. Біздің спортшылар ел чемпионатына қысқа уақытта дайындалды. Соңғы сәтте бапкерлер штабы бірнеше экипажды қайта дайындауға кірісті. Себебі жарыс алдында құрама жасақталған болатын.
Мне сложно описать чувство, что я... Өз сезімімді сөзбен жеткізу қиын. Төрттік қайық бойынша жарысып көрмедім. Командам қолдау көрсетті. Онда ең бастысы жылдандық пен дұрыс бағыт табу. Из-за большого... Су деңгейін жоғары биіктігіне байланысты біз екі апта ғана дайындала алдық. Басқа құрамалар оқу жаттығы жиындарын ұйымдастырып үлгерді. Олдар мен қыздар суға күніне екі реттен шықты. Жылдамдық жұмыстарын орындадық. Алғашқы жарыста павлодарлықтар барлығын таң қалдырды. Біздің екі экипаж елдің вице-чемпиондары атанды. Төрттікте Мария Лебедева, Милана Болтаева, Малика Жангазинова және Анастасия Кулинич өнер көрсетті. Жеңіл қайықта Мария Ильина, Юлия Корнейчук, Екатерина Татаринова, Екатерина және Альмира Тоқтарбекова шықты. Павлодарлықтар өздерінен екі есе үлкен есушілерге қарсы сайысты. Там также сидели два члена национальной олимпиады. Онда ұлттық олимпиада құрамасының екі спортшысы өнер көрсетті. Әрине көзбасшылар бірден алға шығып кетті. Біз мәреге екінші келдік. Қыздар бір кісідей жұмыс жасады. Екі орындық қайықта өнер көрсету қиын болды. Себебі жылдамдықтан бөлек онда тепе-теңдікті сақтау керек. Біз шеберлерді қуып жетуге тырыстық. Күміске ие болған төрттік екі жарыста көзге түсті. Спортшыларымыз жұпты қайықта қоланы місе тұтты. Владислав Финк, Евгений Корешский және Әмір Букеев, Станислав Диченко мәреге үшінші келді. Тағы бір жүлдеге Вадим Башко қол жеткізді. Талғар Әмірхан Қазақстан чемпионатының үздік сұрмергені. Облыс құрамалары арасындағы республикалық біріншілік Таразда аяқталды. U15 тобында 12 команда үздікті анықтады. Ертіс спорт мектебінің тәрбиеленушісі әрбір матчта көзге түсті. Ал павлодарлық команда доданы 6-шы орында аяқтады. Бұдан бөлек спорттық гимнастикадан жастар құрамасы оқу жылын жеңіспен аяқтады. Қостанайда оқу маусымының қорытынсын шығарды. Жазғы демалыс дәстүрлі додамен басталды. Кіші разрядтағы гимнастар сайысты. Бұл жолы 4 аймақ командалардың спортшылары жиналды. Бірінші және екінші разрядтағы спортшылар арасында бәсекелестік жоғары болды. Әрбір топта 20 адамнан. Биылғы маусымды жеңіспен аяқтау міндеті қойылды. Барлығын жоғары деңгейде тәмамдадық. Тұғыр биігіне біздің гимнастар әрбір жас тобында жайғасты. Алтын медаль бірінші разрядта. Павлодарлықтар қарсыластарына ешқандай мүмкіндік қалдырмады. Данил Наженко, Георгий Жарков және Асанали Қабыш чемпион атанды. Сондай-ақ алтын медальге Тагир Катенов, Федор Маменов, Дамир Сағынбеков және Андрей Ивлев қол жеткізді. Арулар арасында Медина Адам және Аня Черняк жүлдегерлердің қатарында. Қостанайда осы күндері ірі кешенді жарыстар өтуде. Ұлттық спорт ойындары 4 жылда бір рет ұйымдастырылады. Республикалық сайысқа елдің барлық аймақтары қатысуда. Бағдарламада 9 тәртіптеме бар. Павлодар облысының намысын 106 атлет қорғайды. Басым бөлігі күрес түрлеріне қатысқан. Нәтижесінде Асылжан Гайсаев чемпион атанып, Қизатбек Абдығалым күмісті місе тұтты. Ал үздік үштікті Әлихан Айчанов қорытындылады. Тоғызқұмалақ шеберлері командалық есепте 5-ші орында. Ал павлодарлық атлет сығымдап көтеруден ардагерлер арасында Қазақстан рекордын орнатты. Максим Яворович 233 келіні бағындыра алды. Шымкенттегі Қазақстан чемпионатында Максим Яворович ең жоғары міндетті орындай алды. Атлет өткен жылғы нәтижені қайталап рекорд орнатқысы келді. Бұл жолы 233 келіні бағындырды. Оның алдында Қарағанды спортшысының нәтижесін ешкім асып түсе алмаған еді. Бір ерекшелігі ол спортшының салмағы 120 келі болған. Ал мен бодибилдингте 102 килограмм, айырмашылық 18 келі. Бұл спортта барлығы саналады, жаттығу дерсі жақсы өтті. Бұл залда чемпиондардың саны жеткілікті. Максим қоржындағы жүлделердің санын арттырғысы келеді. Жастармен тәжірибе бөлісіп, әлі мансабын аяқтағысы келмейді. Павлодардың кәсіби боксшысы Ернар Ерназарұлы жеңіске тағы бір қадам жақындады. Жұдырықтасу шебері Мәскеудегі халықаралық жарыстың 16-1 финалына шықты. Мәскеудегі хардкор Fight Night жарысында жуырда қарсыласын нокаутқа жіберген. Павлодарлық жауынгер жаңа белесті бағындыруға кірісті. Шілде айында 16-1 жекпе-жектері жоспарланған. Оның алдында мықты деген жарыстарға қатысып үлгердім. Сол себепті медианың септігінен қорықпаймын. Ол кезде 2000 адам отырған үлкен аренада менің жекпе-жегімді тікелей эфирден көрсетті. Ернардың келесі қарсыласы Ахмет Магомедов. Дағыстан өкілі өте қауіпті жауынгерлердің бірі. Біздің жерлесіміз жекпе-жектің бұл түрінде көпке қалмайтыны туралы айтты. Мен 18-де емес, жасым 26-да. Бұл спортта көп нәрсеге үйрендім. Бұл жарысқа тәуекел ретінде бардым. Әрбір жекпе-жек үшін гонорар аламын. Қазір медиа жауынгерлер қарапайым спортшылардан көп қаражат табады.
Аталмыш лигада чемпион атанып, Мәскеудегі пәтер қожайыны атану үшін 6 жекпе-жектің барлығында жеңіске жету қажет. Ернар өз күшіне сенімді. Спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Назарларыңызға арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын ұсынамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Алпауыттың хабарламасы бойынша маусымның 23-ші, Ломов 171, және Қамзин 164-168, 170-172 көпқабаттыларына тиесілі трансформатордың күрделі жөндеуі жоспарланған. Сол себепті электр беру аталмыш үйлерге тоқтатылады. Жұмыстар кешкі 17:00-ге дейін жалғасады. Сондай-ақ электр құралдарының ауыстырылуына байланысты Мәшһүр Жүсіп, Горький, Бұқар Жырау, Академик Шөкен шаршысындағы үйлерге жарық беру тоқтатылады. Жөндеу жұмыстары кешкі 17:00-ге дейін жоспарланған. Бұдан бөлек маусымның 23-ші, дәл осындай себеппен электр беру Назарбаев даңғылы 22, 24, 26 және 28-ші мекенжайындағы үйлерге тоқтатылады. Күннің басты оқиғалары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамед Айғожа. Және де Бибінұр Хамитқызы. Жақсы күндерде. Жолыққанша.